Армысыз көрермен аптанын басында Triple G лакап атымен әлемге танымал кәсіпқой боксшы Геннадий Головкин Қазақстан ұлттық олимпиада комитетінің президенті болып сайланды. Ол бұл қызметте Тимур Құлбаевтың орнын басып отыр. Ұлттық олимпиада комитетінің бас ассамблеясының отырысында 34 қатысушы Геннадий Головкиннің кандидатурасын қолдап, екеуі қалыс қалды. Әкем орыс, шешем кәріс, ал өзім қазақпын дейді Геннадий Головкин 1982 жылдың 28 ақпанда Қарағанды қаласында дүниеге келген. Ол әуесқой бокста да, кәсіпқой бокста да елеулі жетістіктерге жетті. Сондай-ақ Ұлттық олимпиада комитетінің вице-президенті лауазымына Асқар Мамин, Данияр Абілғазин, Ербол Мырзабосынов, Серік Сәпиев сайланды. Жанар Өтешова Ұлттық олимпиада комитетінің бас хатшысы, ал Дмитрий Баландин, Диас Сүлейменов, Болат Өтемұратов, Әлия Юсупова, Даниял Ахметов және Гаджи Гаджиев атқарушы комитеттің мүшесі болды. Бейсенбі күні Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев Геннадий Головкинді қабылдап, Париж олимпиадасында елеулі нәтижеге қол жеткізу үшін тиімді жүйе құрудың маңыздылығын, ұлттық құрамаға спортшыларды іріктеу әділ жүргізілуі керек екенін атап өтті. Аптаның басты жаңалығы ретінде Қазақстанда бірыңғай уақыт белдеуі орнаған атап өтуге болады. Үкімет қаулысына сәйкес Ақтөбе, Атырау, Батыс Қазақстан, Маңғыстау және Қызылорда облыстарынан басқа өңірлерде 1 наурызға қараған түні жергілікті уақыт 1 сағатқа артқа шегерілді. Осылайша 29 ақпан еліміздің басым бөлігінде 25 сағатқа созылды. Қазақстанда бірыңғай уақыт белдеуін енгізуді арнайы жұмыс тобына кірген ғалымдар мен сарапшылар ұсынған болатын. Жұмыс тобы халықаралық тәжірибені зерттеп, әлемнің 175 елінде біртұтас сағат белдеу жұмыс істейтінін анықтады. Өтіп бара жатқан аптада бұрынғы мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы 11 жылға сотталды. Оған алтын адамның әлем музейлері бойынша шеруі барысында қомақты қаржы жымқырып, Астанадағы дипломат қонақ үйін рейдерлік жолмен иемденбек болды деген және басқа да айыптар тағылды. Бұған дейін экс-шенеуніктің әйелі мен адвокатына қатысты үкім шығарылған еді. Тағы бір экс-министр Қуандық Бишімбаевтың ісі сотқа келіп түсті. Өз жұбайы Салтанат Нүкенованы ұрып өлтірді деп айыпталып отырған Бишімбаевтың тарапы қорытынды үкімді алқа билер соты шығарсын деген уәж айтуда. Бұл резонансты іс бойынша алғаш отырыс 11 наурызда өтуі тиіс. Алматыда нөмірі 41 мектепте балалардың баспалдақта кептеліп тұрған видеосы тарады. Бейне жазбадан балалардың киім ауыстыратын бөлмеге төмен түсе алмай жатқанын көруге болады. Мектеп әкімшілігінің мәліметінше балалар зардап шеккен жоқ. Оқу процесі ұйымдастыруында бақылауды әлсіреткені үшін мектеп директоры қызметінен босатылды. Бұл мектептің жобалық қуаты 870 орын болғанымен, онда 1426 оқушы оқиды екен. Құрметті көрермен, арнамызға жазылып, пікір білдіре отырыңыздар. Көріскенше, сау-саламат болыңыздар.